Армысыздар, қадірменді ағайын, бүгін түнде Эл Классико Реал Мадрид Сантьяго Бернабеу стадионында Барселонаны қабылдайды. Бұл ойынға болжам айтпай кету сәл енді дұрыс емес шығар, сондықтан да көпшілік оқырмандардың пікіріне құлақ асып, мен осы ойынға кішігірім өз ойымды айтқым келіп отыр. Реал Мадрид командасы соңғы 3 ойында жеңіске жетпеді. Чемпионатта Селтамен тең түсті, Левантеге жеңіліп қалды және өз алаңында Чемпиондар Лигасында Манчестер Ситиге өте аянышты жеңіліс болып қалды, жеңіліп қалды шын айтқанда. Ұтып тұрған ойынды соңғы минуттарда 2 гол қатарынан жіберіп, енді Чемпиондар Лигасынан шығып қалу қаупі төніп тұр Зинедин Зиданның командасына. Сондықтан да қазір оларға жергілікті өздерінің сүйікті жанкүйерлерінің алдында кішкене абыроймен өнер көрсетіп, Барселонаны жеңіп, әйтеуір бір абыройларын көтеріп қалмақшы. Міндетті түрде Реал жеңіске ұмтылатындығы түсінікті. Бірақ дегенмен Реал Мадрид командасы сапында Асенсио сияқты, Эден Азар сияқты ойыншылар бұл матчқа қатыса алмайды, білесіздер, жарақатына байланысты. Сонымен қатар Барселона сапында да ондай оқиғалар бар. Луис Суарес, Осман Дембеле жоқ, және Жорди Альба да жоқ, білесіздер. Серхи Роберто да жоқ, былайша айтқанда қапталдағы қос қорғаушысы жоқ. Бұл команда енді қалай ойнайтындығы түсінікті. Эйбар командасының өткенде Месси покер жасап жүріп жеңді. Жаңадан алған Брейтвейт келесі алып қалай ойнап кетері түсініксіз. Сондықтан да Барселона бұл ойында шын айтқанда мен 2 гол соға алмай қалама деген ой бар. Сондықтан Барселона 1.5 кем деген болжам айтқым келіп отыр. Бірақ кішкене енді кем деп ставка қоюға аса қатты батылымыз жетпей жатады, қойғымыз келмейді былайша айтқанда. Өте бір нашар ставка болғандықтан. Сондықтан менің ойымша бұл матчтың жалпы тотылы 3-тен кем болады деген ойдамын. Өйткені Реал сапында да гол соғатын жарқылдап тұрған жігіттер аз, Барса сапында да жалғыз Месси. Сондықтан бұл екі команда, алпауыт екі ұжым, бір-бірінің аңысын аңдып ұзақ жүріп алады. Бірінші тайм тіпті 0-0 болып бітсе мен таңғалмаймын. Бұл екі команданың соңғы матчында стадионда мен болған едім, Барселонада Ноу Камп стадионында. Білесіздер, сол ой 0-0 болып біткен еді, 17 жыл араға салып. Бұл жолы да соған сайып келгенде негізі голдар саны көп болмайтын шығар. Сондықтан мен 1.73 коэффициент беріп тұрған 3-тен кем деген тотылды, жалпы матчтың тотылы 3-тен кем дегенді алғым келіп отыр. Мінекей болжам осында, енді көрейік түнде не матч болатындығын. Өйткені Реал мен Барселона ойнаған кезде адам миына кірмейтін есептер тіркелуі мүмкін. Сондықтан да Реалдың жанкүйерлеріне де Барселонаның жанкүйерлеріне де сәттілік тілеймін. Қадірмен достар, керемет матчты бірге тамашалайық.